Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Сабағымыздың тақырыбы ферменттер белсенділігіне әсер етуші факторлар мен жағдайлар. Оқу мақсаты әртүрлі жағдайлардың субстрат концентрациясы, ингибиторлар және активаторлар әсерін зерттеу. Сабағымыздың мақсаты иондардың ферменттер белсенділігіне әсерін талдау, ферменттер реакциясының жылдамдығына субстрат пен фермент концентрациясының әсерін сипаттау. Бағалау критерийі ферменттердің белсенділігіне әсер ететін заттарды анықтау, ферменттердің құрылысы мен арасындағы байланысты тұжырымдау. Ферменттер дегеніміз фермент белоктық зат, ол организмдегі әртүрлі химиялық реакцияларды тездетуші. Химиялық реакциялардың жүрісін тездетушілерді катализаторлар деп атайды. Ферменттерді және оларды катализдейтін реакцияларды зерттейтін биохимия бөлімі энзимология деп аталады. Фермент қатысатын процестермен адам өте ерте кезден бері таныс. Қантты ашыту, нан пісіру, тері илеу, сүттен тағамдар жасау, тағы сол сияқты фермент қатысуымен жүретін процестерді зерттеуде Луи Пастер, Бухнер, Павлов, Ментен жұмыстарының маңызы зор. Сонымен ферменттер тірі клеткаларда пайда болатын және организмдегі биохимиялық процестерді жылдамдататын белок тектес биологиялық катализаторлар. Олар организмдегі жекелеген химиялық процестердің жүруін және бүкіл зат алмасу процестерін зерттейді. Сутек иондары концентрациясын ферменттердің катализдік белсенділігіне әсері, оның белсенді орталыққа әрекетіне байланысты болады. Ферменттер жалпы айтқанда сутек иондарының белгілі интервалында, яғни белсенді және көпшілік жағдайларда әрбір ферменттің әрекеті үшін белгілі. Ферменттердің белсенділігіне әсер ететін заттарды эффекторлар деп атайды. Эффекторлар қызметіне қарай ингибиторлар және активаторлар деп бөлінеді екен. Ингибиторлар реакция жылдамдығын тежейтіндер. Оған сынап, қорғасын, камде жатады екен. Ал активаторлар дегеніміз химия реакция жылдамдығын белсендететіндер. Оларға натрий, калий, кальций, магний, мыс, темір, марганец, мырыш жатады екен. Жоғарыда айтып кеткенде, ингибаторлар мен активаторлар фермент активтілігін арттыратын қосылыстар активаторлар деп аталады. Фермент әрекетін баяулататын, тіпті тежейтін заттар ингибиторлар, тежегіштер деп аталады. Ферменттер әсерінің бәсекелес және бәсекелес емес тежеуші ажыратылып бөлінеді. Егер ингибиторлардың пішіні субстратқа ұқсаған жағдайда, ол ферменттің белсенді орталығына орналасып, ферменттің бетінде субстратқа орын болмайды. Сондықтан ферментативті реакциялар жүрмейді. Егер субстрат молекуласы мен ингибитор молекуласы мөлшерлес болса, кейде субстрат белсенді орталыққа орналаса алады. Бұл кезде ферменттік реакция тоқтамайды, тек бәсеңдейді екен. Екі жағдайда да ингибиторлар мен фермент арасындағы байланыс әлсіз болады. Сондықтан реакция қайтымды болады. Кейбір ингибиторлар белсенді орталықпен берік байланыс түзуі мүмкін. Бұл жағдайда ингибитор ферменттің қызметін мүлдем тежеп тастайды. Оны қайтымсыз ингибирлеу әрекеті деп атайды. Сонымен қатар, кейбір қосылыстар белсенді орталықпен ғана емес, аллостерикалық орталықпен де байланысқа түсіп, ферменттік реакцияның жылдамдығына әсер етеді. Бұл қосылыстар белсенді орталықтағы атомдар мен молекулалардың кеңістікте орналасуын өзгертуі мүмкін. Ол активаторларда, ингибаторларда бола алады. Ферменттерге әсер ететін заттар және ферменттердің маңызын туралы бейне материалда назар аударайық.
Здравствуйте! Тема нашего сегодняшнего урока – ферменты, биологические катализаторы, значение ферментов. Ферменты – это белковые молекулы, которые синтезируются живыми клетками. В каждой клетке насчитывается более сотни различных ферментов. Роль ферментов в клетке колоссальна. С их помощью химические реакции идут с высокой скоростью при температуре, подходящей для данного организма. То есть ферменты – это биологические катализаторы, которые ускоряют скорость химической реакции. Как катализаторы, они не изменяют направление реакции и не расходуются в процессе реакции. Без ферментов все реакции в живых организмах протекали бы очень медленно и не могли бы поддерживать жизнь. Наглядный пример действия ферментов – это появление сладковатого вкуса во рту при длительном пережевывании крахмалсодержащих продуктов, например, риса или картофеля. Появление сладкого вкуса обусловлено работой фермента амилазы, который присутствует в слюне и расщепляет крахмал. Крахмал является полисахаридом и сам по себе безвкусный. Но продукты расщепления крахмалов, углеводы с меньшей молекулярной массой, обладают сладким вкусом. Все ферменты – это глобулярные белки с третичной или четвертичной структурой. Ферменты могут быть простыми ферментами, состоят только из белка, сложными ферментами, включают белковую и небелковую часть, белковая часть апофермент, а добавочная группа кофермент. В качестве кофермента могут выступать витамины Е, К и группы В. Ферменты взаимодействуют с веществами не всей молекулы, а только отдельной своей части, так называемым активным центром. Давайте теперь поговорим о механизме действия ферментов. Механизм действия ферментов. Фермент взаимодействует с субстратом и образует короткоживущий фермент-субстратный комплекс. По завершении реакции фермент-субстратный комплекс распадается на продукты и фермент. Фермент в реакции не изменяется. По окончании реакции он остается таким же, каким был до нее, и может теперь взаимодействовать с новой молекулой субстрата. На данном рисунке представлен механизм работы фермента, в частности образование пептидной связи между молекулами аминокислот. Две аминокислоты взаимодействуют между собой в активном центре фермента. Между ними образуется пептидная связь. Новое вещество, дипептид, покидает активный центр фермента, поскольку он уже по своей конформации никак не соответствует этому центру. Особенностью фермента является то, что они обладают высокой специфичностью, то есть они могут ускорять только одну реакцию или реакцию одного типа. В 1890 году Фишер высказал предположение, что эта специфичность обусловлена особой формой молекулы фермента, точно соответствующей форме молекулы субстрата. Эта гипотеза получила название ключа и замка, где ключ сравнивается с субстратом, а замок сравнивается с ферментом. И звучит оно следующим образом. Субстрат подходит к ферменту, как ключ подходит к замку. Ну, как вы понимаете, что избирательность действия фермента в первую очередь связана со строением их активного центра. Давайте теперь разберем факторы, которые влияют на активность фермента. И в первую очередь на активность фермента влияет температура. С повышением температуры скорость химической реакции возрастает. Почему? Потому что увеличивается скорость самих молекул, и у них появляется больше шансов столкнуться друг с другом. Увеличивается вероятность того, что реакция между ними произойдет. Температура, обеспечивающая наибольшую активность фермента, оптимальная. За пределами этого уровня скорость снижается вследствие денатурации белков. Когда температура снижается, скорость химической реакции или активность фермента тоже снижается. И когда температура достигает точки замерзания, фермент инактивируется, но при этом не денатурирует. В наше время для длительного хранения продуктов широко используют способ быстрого замораживания. Оно останавливает рост и развитие микроорганизмов, а также инактивирует ферменты, находящиеся внутри микроорганизмов, предотвращая разложение продуктов питания. Кроме этого, активность ферментов зависит еще от pH среды. Хотелось бы напомнить, что pH – это концентрация ионов водорода. На самом деле, в большинстве случаев ферменты работают при нейтральном pH, то есть при pH где-то около 7. Но существуют ферменты, которые работают либо в кислой и сильной кислой среде, а также в щелочной и сильно щелочной среде. Например, один из таких ферментов, который работает в сильно кислой среде, фермент пепсин. Он находится у нас с вами в желудке и расщепляет белки.
Поскольку в желудке среда достаточно кислая, где-то 1,5–2, то этот фермент работает в такой кислой среде. Ферменты подвержены действию активаторов и ингибиторов. Некоторые ионы, например, ионы металлов следующих, как магний, марганец, цинк, они активируют ферменты, то есть ускоряют их активность. Другие же ионы, к ним относятся ионы тяжелых металлов, а именно ртуть, свинец, кадмий, они наоборот подавляют активность ферментов, денатурируют белки, поскольку с ними взаимодействуют. Классификация ферментов. В 1961 году была предложена систематическая классификация ферментов, и ферменты были подразделены на 6 групп. Но названия ферментов оказались очень длинными и трудными в произношении. Поэтому ферменты сейчас приняты называть с помощью тривиальных или рабочих названий. Рабочее название состоит из названия субстрата, на который действует фермент, к которому добавляется окончание аза. Например, если вещество лактоза, то есть молочный сахар, то лактаза – это фермент, который его преобразует. Если это сахароза, то есть обыкновенный сахар, который мы с вами едим, то фермент, который его преобразует, то есть расщепляет, носит название сахараза. Протеины – это белки, а ферменты, которые расщепляют белки, носят название протеиназа. Теперь давайте поговорим о значении ферментов. Ферменты применяются практически во всех областях человеческой деятельности. И такое широкое применение ферментов в первую очередь связано с тем, что они сохраняют свои уникальные свойства вне живых клеток. Ну, где у нас используются ферменты? Во-первых, они используются в медицине. Это ферменты, которые относятся к группе амилаз, то есть расщепляющие крахмал. Это ферменты, которые относятся к протеазам, то есть расщепляющие белки. И ферменты, которые относятся к липазам, то есть которые расщепляют непосредственно жиры. Все эти ферменты, как правило, входят в состав комбинированных препаратов типа фистала и бензинорма и используются в первую очередь для лечения желудочно-кишечного тракта. Ферменты также применяют для растворения тромбов в кровеносных сосудах при лечении гнойных ран. Кроме этого, особое место занимает энзимотерапия, которая используется при лечении онкологических заболеваний. Ферменты также широко используются в пищевой промышленности. В пищевой промышленности используются ферменты, расщепляющие крахмал, например, амилаза. В пищевой промышленности используются протеиназы, расщепляющие белки, и липазы, расщепляющие жиры. Ферменты амилаза используются широко в хлебопечении, виноделии, пивоварении. Протеазы используются для смягчения мяса и при изготовлении готовых каш. А липазы используются при производстве сыра. Кроме этого, ферменты очень широко используются в косметической промышленности, входят в состав кремов, а также некоторые ферменты входят в состав стиральных порошков. Таким образом, сегодня мы с вами рассмотрели строение и значение ферментов. А на этом наш урок закончен. Всего вам доброго. До свидания. Енді субстрат пен ферменттің концентрациясын қарастырайық. Концентрация дегеніміз заттардың мөлшері, яғни мольмен есептелінеді. Ферменттің концентрациясы жоғары болған жағдайда химиялық реакциялардың жылдамдығы тура пропорционал болады. Ферменттің мөлшері көп болған сайын реакция жылдамдығы жылдам өтеді екен. Енді субстраттық концентрацияны қарастыратын болсақ, субстраттық концентрациясын көрсететін болсақ, ол графикте көрсеткенде гипербола сызығын көрсетеді екен. Бүгінгі тақырып бойынша білімді тексеруге мынандай сұрақтар берілген. Ферменттердің құрылысындағы белсенді орталықтардың маңызы неде? Эффекторлар белсенді орталыққа қалай әсер етеді? Аллостерикалық эффекторлар дегеніміз не? Бұл жерде дескриптор ферменттің құрылысын анықтайды, ферменттердің белсенділігіне әсер ететін заттарды ажыратады.
Екінші тапсырмамыз. Ферменттердің белсенді орталығын анықтаңыздар. Бұл сұрақтарға жауапты жазбаша берсеңіздер болады. Рефлексия. Бүгін не білдіңіз? Бүгінгі таңдағы ең таңғажайып, таң қаларлық, қызықты, пайдалы нәрсе не болды? Сіз немен айналысасыз? Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.